неге адамдар қытықтан қорқады ғалымдар қытықтаған кезде адамның шошынуы немесе қорқуы табиғи құбылыс екенін ол біздің бойымызға ата бабамыздан қан арқылы келгенін айтқан бұл қабілет оларға жәндіктерден қорғануға мүмкіндік берген жәндіктер шағып алса талай қиындыққа душар боламыз кейбіреуі тіпті олы болуы мүмкін ал қытық адамдарға жылда мәрекет етіп қорғануға мүмкіндік береді сонымен қатар ғалымдар қытықтаған кезде адамдардың бірдей жауап қататынын аңғарған бірақ күлкінің ұзақтығы олардың терілерінің сезімталдығымен байланысты әсіресе балалардың терілері бес есе нәзік әрі жұқа болғандықтан олар өте сезімтал келеді жаңа туған балаларды кейде қытықтап отыру керек өйткені күлкі рефлексін қалыптастырады осылайша ол күлуді үйренеді Тау жүйке жүйесіне үлкен күш түсіреді ал күлкі сол күшті әлсіретеді деген болжам да бар сондықтан қытықтаған кезде адам еріксіз күліп жүйке жүйесінің жұмысын жеңілдетеді ал сіз қыттықтаған кезде күлесіз бе немесе қыттықтаған кезде күлмейтіндердің қатарынансыз ба төменде жаза кетіңіздер